Иә, бүгін кезекті ойынымызды ойнаймыз. Ойынға, міне, жеңген адам осындай сыйлықтарды алатын болады. Мынау дәу нәрсе бар. Сағат тотып алады. Иә, біздің арнамызға тіркеліп, лайк басып отырыңыз. Колокольчик басып, комментарий жазыңыздар. Иә, ал ендеше ойынымызды бастайық. Достар, бізде бірінші ойын. Иә, бірінші ойынымызды бастаймыз. Бірінші ойынымыз мынадай. Иә, қазір сулифа ойнап, кім бірінші ойнайтынын анықтайтын боламыз. Мына доңғалақты, иә, мына Бүйтіп доңғалақты, итереміз. Иә, мына жерге қойып итересіңдер. Қай ненің Мына бүйтіп тәттінің итеріңізші. қасына түседі, Міне. сол затты алатын боласыңдар, иә. Сөйтіп түседі. Әлі Иә. шарикқа Иә, бастау үшін Сулифа! Иә, сулифа жасаңдар. Сулифа. Алихан үшінші. Сулифа. Сулифа. Айзере бірінші, Дарын екінші. Ал Айзере не ұтады екен? Мә, асып кетті. Демек, ол сағат, иә? Сағатты ала ғой. Екінші бізде Дарын. Жай итеріңдер, ата кетіп қалады. А, кириешки ұтты, міне. Үшінші бізде Алихан. Достар, мен көзім Иә, көзіңді жұмып істе. Жай жібер, аха. А, кукуруз, попкорн, иә? Аха. Енді қайтадан Айзере. Айзере. О, мына шоколадты аласың. Аха. Екінші бізде Дарын. Көзін жұмып, жай. Халейді алды. Ана нені апарып бер Алиханға. Аха. Шокопай. Үшінші бізде Алихан. Тіке жіберсеңдерші. Альпини. Аха. Иә. Енді Айзере. Жетпей қалды. Жетпей қалды, иә. Тіке жібереміз қисайтпай. Ортасында. Қайсысын аласың, біреуін ал. Ортасына түсіп қалды. Аха. Енді Енді мен. Алихан. Айдырып отыршы. Жеткен жоқ. Ештеңе алмадың, иә? Жоқ, асқан жоқ қой, жеткен жоқ. Мандарин Айзереде. Келесі Дарын. Дарында кекс. Ұтқан сыйлықтарың ұнады ма? Құтты болсын. Ал, достар. Екінші ойын. Иә, екінші ойынымыз ойнайтын боламыз. Мынадай мен сандар жазып қойдым. Әрқайсысының қасында ойыншықтар бар. Соны әр санға қоятын боласыңдар. Мысалы, мынау екі ма? Екіге екі ойыншық қоятын боласыңдар. Иә? Мына бес па? Беске бес ойыншық қоятын болсын. Одан артық қоймайсыңдар. Кім бірінші болып Миллионға жетуіміз керек. Иә. Кім дұрыс және бірінші болып аяқтайды, солған мынандай сыйлығымыз бар. Иә? Бірінші орынға хале, екінші орынға попкорн, үшінші орынға альбине беретін боламын, жарай ма? Ал, бір, екі, үш. Кеттік. Үстіне қоясың, Айзере, үстіне қоясың. Әр санның өзін үстіне қоясың. Бірге бір, екіге екі, үшке үш. Bir, екі, үш, төрт, бес. Алихан болып қалды бізде. Аха, Алихан бірінші бізде, қазір күте тұр. Тексеріп алам. Жоқ, парақтың үстіне қоясың. Оны қоя сал, қалған ойыншық қала берсін. Қасында артық ойыншықтар қала берсін. Қасына тек қана қоясың бізде Айзере. Бес. Айзере, давай, давай, екі ойыншық қалды. Айзере екінші. Достар, ана көп қойып қойды. Жоқ, Дарын түсінбеген сияқты. Сен мына қалған парақ. 5 болды ғой мына жақта да. Жоқ, үш қой мына жақта. Үшке үш қоясың, міне. Бірге бір қоясың. Онда Дарға. Бізде Дарын үшінші болып аяқтады. Кән, тексерейін, тексерейін. Мында екі дұрыс, мында бес, бес дұрыс, бір дұрыс, төрт дұрыс, мында үш дұрыс. Айзереде екі дұрыс, бес дұрыс. Бізде кән төрт дұрыс, бірге бір, үшке үш, молодец. Достар, мен бірінші. Ал мына жерде төртеу дұрыс, екі дұрыс. Ары қарай, Дарын, неге ары қарай дұрыс жасамадың, Дарын? Үшінші орынға Альбининді ала ғой. 1, Иә. 2, Көйбіт. 3, 4, Аха. 6, 7, 8, 9, 10, 11 қойып. 11 зат қойған ба? Иә. Аха. Сыйлықтарыңды алдыңдар ғой, иә? Мен Аха. қайда алдым? Иә, енді келесі ойынды ойнайтын боламыз. Достар, біз үшінші ойын. Иә, біз үшінші ойынымызды ойнайтын боламыз. Мына тұрған, Боламыз. иә, мына тұрған кедергілерден өтіп, мына тәттілерді басымызға қойып, қайтадан сол кедергілерден өтіп, Қою керек. Иә, кім бірінші болады, сол жеңіске жететін болады, иә. Бір, екі, үш, кеттік. Кедергілерден өтеміз, дұрыс өтеміз. Дұрыс өтпесеңдер саналмайды. Түсірейін. Аха. Мгм. Достар, мен қазір бітемін, соңғысы. Мгм. Дарын бірінші, Алихан екінші, Айзере үшінші. Айзере үшінші. Ал, құтты болсын. Ойын аяқталды, видео аяқталды. Иә, бүгінгі ойын ұнады ма тәттілермен? Иә! Достар, біздің арнамызға тіркеліп, лайк басыңыздар. Колокольчик басып, комментарий жазыңыздар. Иә. Біздер тағы да түрлі қызық ойындар түсіретін боламыз, иә. Арнамызға тіркеліңдер. Достар,